Қазақстандағы қасиетті орындардың атласын жасау – бұл ғылыми немесе діни жоба емес. Оның мақсаты – қазақ тарихындағы елеулі орын алатын тарихи тұлғалар мен жерлерді, ескерткіштерді қорғау. Тізімге енген орындардың бірі – қазақ батыры, қолбасшы Райымбек батыр кесенесі. Бұл кесене жаугершілік заманда ел жер үшін жан пида еткен бабаларымыздың ерлігін еске түсіреді. Данное место примечательно тем, что оно Киелі жерлердің картасына Райымбек батырдың кесенесі кірді. Біздің дәуірге дейін сақталған кесене қасиетті орын болып табылады. Ол жерге адамдар келіп құран оқиды. Жалпы Алматыда бұндай орындардың саны көп. Мегаполис елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырудың практикалық кезеңіне кірісті. Рухани жаңғыру бағдарламасы барысында Алматыда Райымбек батыр кесенесінен бөлек тәуелсіздік монументі, 90 оқиғасының 20 жылдығына орай орнатылған тәуелсіздік таңы, Боралдай сақ қорғанысында барлығы 5 орын қасиетті жерлер тізіміне өтті. Дұрысты Құдайдың Алланың нұры тұрады бұл жерде. Аллаға, Құдайға сынамыз, Алладан, Құдайдан сұраймыз, аталардың қасиеті оларға аталарға бағыштаймыз. Енді аңыздарды білем осы жерге қойғанын, басы шуылдап тұрады деп естігем. Аңыз бойынша Райымбек батыр қартайған шағында жандағыларға өзін қайтыс болған кезде ақ киізге орап, ақ түйеге артып жіберіңдер деп бұйырады. Киелі жануар қай жерге барып шөксе, сол орынға жерлеңдер дейді. Бота дәл осы орынды таңдаған, содан бері мұнда адамдар келіп ата-бабаларына құран бағыштайтын болған. Тарихшылардың сөзінше Райымбек батыр тек өзінің ер жүректігімен көзге түспеген, оның көріпкелдік қасиеті де болған деседі. Сонымен қатар мықты дипломат болыпты. 1733 жылы Жоңғар еліне барып, қазақ елінің мүддесін қорғаған дейді тарихты білетіндер. Атай атеизмнің қайнап тұрған кезінде Райымбек бабамыздың мазарын құлатпақшы болады, көптеген техниканы әкеледі, солардың бәрі қимыл жасағанда бәрі сына береді. Сондықтан мына сол батырдың мазарын құлатамыз деген ойдан әгілер бас тартады да, сол кісінің әулиелігін бүкіл ел совет үкіметі мойындайды. Бүгінгі уақытта жолаушылар болсын, жас азаматтар үлкен сапарға шыққанда ол кісіге келіп бата алады, құран оқиды сол жерге барып. Қазақ халқының рухани байлығы саналатын киелі жерлердің географиясы тек Алматы қаласы бойынша ғана емес, республиканың өзге өңірлерінде де анықталып жатыр. Осы бағытта жұмыс жасаған мамандар әу баста 16 орында атаған мен киелі Қазақстан ғылыми зерттеу орталығымен 5 нысан іріктеліпті. Өмір Әнуарбек, Валерий Таубалдиев, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.